сұрақтарыңызды тексеретін боламыз. Ал ендеше достар, мына жерде сыры жоқ бургерді табыңыздар. Сіздерге 5 минут беремін. 5 секунд дейін. 1, 2, 3, 4, 5. Сіздер тапқан деген ойдамын. Оның жауабы міне. Ал ендеше келесі сұрағымызға кеттік. Достар, мына жерде тісі жоқ адамды табыңыздар. Бұдан да тағы да 5 секунд беремін. 1, 2, 3, 4, 5. Сіздер тапқан деген ойдамын. Бұның жауабы міне. Келесі сұрағымызға кеттік. Достар, мына жерде күліп тұрған адамның бейнесін табыңыздар. 1, 2, 3, 4, 5. Тапқан деген ойдамын. Бұның сұрағы міне. Келесі сұрағымызға кеттік. Достар, мына жерде андай түтін шығаратын жері бұрылып қалған тракторды табыңыздар. 1, 2, 3, 4, 5. Бұның сұрағы міне. Достар, мына екінші қатардағы ең соңғы трактор. Ендеше қиынына көштік. Достар, мына жерде кемені табыңыздар. 1, 2, 3, 4, 5. Сұрағымызға көштік. Сұрағымызға деп бұның жауабы міне. Достар, осымен біздің сұрақтарымыз. Достар, осымен біздің сұрақтарымыз аяқталды. Ал ендеше сау болыңыздар. Менің каналыма тіркеліп, подписаться басып кетіңіздер. Пока-пока, чао.